Ақшта полицияның озбырлығына қарсы наразылық шаралары қайта жанданды. Тәртіп сақшысының қолынан қаза тапты деп мәлімденген 27 жастағы афроамерикалық Фредди Грейдің ажалы Балтимор қаласы тұрғындарының ашу ызасын тудырды. Жүздеген ереуілші жігітті офицерлер қамауға алған жерден бастап жергілікті полиция бөлімшесіне дейін жүріп өтті. Олар әділет жоқ, бейбітшілік жоқ. Қара нәсілділердің өмірі маңызды деп ұрандатқан. Осылайша шеруге шыққан топ қала әкімшілігінің алдына дейін барып, әділ тергеу жүргізуді талап етті. Естеріңізге сала кетейік, Фредди Грей 12 сәуірде қамауға алынып, бір аптадан соң қаза тапты. Кейін полицейлердің бір денесінің 80% жараланған жігіттің мойын омыртқасы үзілгенін хабарлады. Грей ауруханаға жеткізіліп, операциядан кейін мүлде есінен танып, біраз уақыт жатып, кейін көз жұмды. Мұнда әділет үшін полиция қолынан зәбір көрген Фредди Грей мен барлық адам үшін келіп тұрмын. Себепсіз тергеуден әбден ығыр болдық. Мұны тоқтату керек деп есептейміз.